Израиль 7 күн шабуылдап жатқан Иранның ядролық бағдарламасы қандай? Ол неге дауға айналып отыр? Түсіндіре кетейін. Бұл елдің ядролық энергияны бейбіт және кейбір деректерге сәйкес әскери мақсатта дамытуға бағытталған ұзақ мерзімді жобасы. Бұл бағдарлама халықаралық саясатта өте даулы тақырыпқа айналып отыр. Израильдің Иранға қарсы шабуылдарының негізгі себебі дәл осы ядролық бағдарлама. Иранның ядролық бағдарламасы 1950 жылдары ақш-тың атом бейбітшілік үшін бағдарламасы аясында басталған. 1979 жылы ислам революциясынан кейін батыспен қарым-қатынас бұзылып, жоба баяулағанмен кейін қайта жанданды. Қазіргі негізгі мекемелері Натанс және Фордо уран байыту орталықтары. Сондай-ақ Арак пен Исфаханда да ядролық зерттеу кешені мен реакторлары бар. Осылайша Иран уранды байытып жатыр, ал бұл ядролық қару жасауға пайдаланылуы мүмкін. 2023 жылдан бастап Иран уранды 60% деңгейге дейін байытып жатқаны белгілі болды. Ал қару жасауға 90% көрсеткіш жеткілікті. Иран тарабы үнемі ядролық қару жасауды көздемейміз деп мәлімдейді, бірақ батыс елдері мен Израиль бұл мәлімдемеге сенбейді. Себебі МАГАТЭ, яғни атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік өз инспекторларын Иранға жіберіп тексеріп тұрғанымен, Иран анда-санда бұл инспекторлардың жұмысына шектеу қояды. Израиль Иранның ядролық қаруға қол жеткізуін өзіне тікелей қауіп деп санайды. Себебі Иран басшылары мезгіл-мезгіл бұл елді жер бетінен жойып жіберуді негізгі мақсаты деп санайды. Израиль 2000 жылдардан бері Иранның ядролық инфрақұрылымдарына кибершабуылдар жасап келеді. Ал 2025 жылы Израиль Иранға қарсы тікелей әскери соққылар жасауға көшті. Бұл жаңа кезең. Израильдің ендігі негізгі мақсаты Иранда жер астында орналасқан ядролық нысандарды жойып жіберу және бұл мақсатына жетіп те жатқан сияқты. Себебі МАГАТЭ Иранның Натанз қаласындағы уран байыту зауытындағы центрифугалар айтарлықтай зақымданғанын, тіпті мүлде жойылған болуы мүмкін деп хабарлады. Спутниктен түсірілген суреттерде зауыттың жерасты залдарына тура соққылардың іздері байқалған. Алайда мұны соғыс жағдайында дәл анықтай алмаймыз. Тексерілген әрі нақты ақпарат оқуға шақырам. Ол үшін Ақылтай Ньюс телеграм арнасына кіріп алсаңыз жеткілікті. Сілтеме профильде.